Париждегі олимпиада қалашығындағы спортшылар таза ауадан тапшылық көрмейді. Орталық алаңға лас микроқалдықтарды аулайтын құрылғылар орнатылмақ. Бұл тәжірибе бастауыш мектепте сынақтан өтіп, өз тиімділігін дәлелдеді. Толығырақ тілші материалында. Мына мектептің ауласын Париждегі ауасы ең таза орын деп мақтауға болады, дейді жоба авторлары. Мұнда бір жыл бойы жаңа технология сынақтан сәтті өткізілген. Негізі бұл жоба коронавирус індеті кезінде пайда болған. Заманауи құрылғының электрлік сүзгісі шаң, тозаң, газ бен микробты жұтып алады. Тәжірибе күн райының бүкіл жағдайында жүргізілді. Түрлі метео құбылыстар мен ластанудың ықпал әсері бағаланды. Бұл әлемдік деңгейдегі жаңалық. Парижде жылдың 3 айында ауаның ластану деңгейі дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы белгілеген нормадан асып кетеді. Ал мектеп ауласындағы жағдай 30%-ға жақсарған. On est très fier parce que la directrice de l'école nous a dit. Біздің құрылғы орнатылғалы мектеп директоры да оқушылардың демікпеге қарсы дәріні бір жолата ұмытқанын айтады. Балалар ауас тазарған аулада емін еркін ойнап жүр. Біз мұндай нәтижені мақтан тұтамыз. Енді бұл технология олимпиада қалашығына орнатылмақ, одан кейін метро станциясына бекітіледі. Бірақ құрылғының бағасы әзірге қымбат. Десе де жоба авторлары оның өзіндік құнын арзандату жағын ойластырып жатыр. Ернат Мелісол, Әлия Сыздықова, Руслан Өміржан, 24 кезет, Париж, Франция.